Саламатсыздармы, құрметті ұстаздар мен білім алушылар және құрметті әріптестер және әділ қазалқалары. Мен Жамбыл облысы Жамбыл ауданы Антон Макаренко атындағы орта мектебінің білім алушысы Жаңаберген Аян, жоба жетекшісі Ақшалова Шолпан Керімбайқызы. Мен туған өлке тарихы номинациясы бойынша сіздерге өз жобамды таныстыратын боламын. Жобамның негізгі мақсаты туған өлкенің тарихи да көрікті жерлерін 3D форматта виртуалды саяхат жасау арқылы таныстыру. Менің маршрутымда жасауға негізгі программа ол SketchUp программасы. SketchUp программасы арқылы мен осындағы барлық нысандарымды 3D форматта құрастырған болатынмын. Неге SketchUp программасы? SketchUp программасы мектеп оқушысына өте қолдануға тиімді әрі тетіктері мен функциялары қолдануға өте жеңіл болғандықтан SketchUp программасын алған болатынмын. Менің маршрутым төрт түрлі нысаннан тұрады. Оның біріншісі өзім туып өскен ауылым Түрксіб ауылы. Түрксіб ауылы Бесағаш ауылдық округіне қарасты ауылы. 1926-1930 жылдар аралығында Түрксіб Сібір темір жолын салушыларға көкөніспен қамтамасыз ету мақсатында салынған ауыл. Менің ауылымда 3072 адам, 18 ұлт пен ұлыс, 15 ірі шаруа қожалығы, бір мешіт, бір балабақша, 2 мектеп, 2 кітапхана бар. Антон Макаренко атындағы орта мектебім 1971 жылдан бері мыңдаған баланы білім нәрімен сусындатып келе жатқан мектебім. Нысаны ол тектұрмас кесенесі. Тектұрмас кесенесі 14-15 ғасырда көтерілген сәулет өнері. Тараз қаласының оңтүстік шығысында, яғни Талас өзенінің маңында орналасқан. Түрлі деректерге түсінетін болсақ, бұл кесененің ішінде Сұлтан Махмұд жерленген деген деректер бар. Ал екінші деректерге сүйенетін болсақ, бұл жерде Қараханиттер әулетінің қолбасшысы, яғни ислам дінін таратушы азамат жерленген деген деректер бар. Бұл тектұрмас кесенесі 1935 жылдары толықтай қиратылып, оның бір ғана суреті қалған болатын. 2002 жылы, яғни Тараз қаласының 2000 жылдығына орай бұл тектұрмас кесенесін қайта қалпына келтіру жөнінде жұмыстары жүргізілген болатын. Тектұрмас кесенесі жайында мынандай қызықты аңыз бар. Ұлы Жібек жолының маңында осы тектұрмас кесенесі тұр екен. Сол Ұлы Жібек жолының керуені дәл осы кесененің қасынан өткен кезде бір уақыт кідіріп тоқтап қалады екен. Ал керуендегі адамдар тоқтап, Құран оқып, дұға қылғаннан кейін ғана керуендері ары қарай қозғалатын болған. Менің маршрутымның үшінші тарихи нысаны ол Қарахан баба кесенесі. Қарахан баба кесенесі 11 ғасырда көтерілген сәулет өнері. Қиратып сал, жайрат, өрте. Қолдан келсе балбал тасты бауызда. Бірақ тарих кете бермек ауыздардан ауызға. Тірі жігіт өлі қызбен некелескен өлке бұл. Айша бибі Қарахан деп аталатын аңызда. Қарахан баба кесенесі Тараз қаласының орталығында орналасқан. Бұл кесене 11 ғасырда көтерілген сәулет өнері. Басқа кесенелерге қарағанда ең үлкен кесене осы Қарахан баба кесенесі. Бұл кесененің үлкен болу себебі де мынандай. Қараханиттер әулетінің негізгі ізбасары, қолбасшысы Қарахан Шах Махмұд Қарахан осы кесенеде жерленген. Кесене 3 бөлмеден тұрады. Оның негізгі үлкен бөлмесінде қабір жерленуші адам Қарахан бабамыз орналасқан. Ал қалған 2 бөлмесі соның тұтынған киімдер мен бұйымдары орналасқан. Бұл Қарахан баба кесенесінің негізгі бөлмесі киіз үй тәріздес болып орналасқан. Яғни іші 4 бұрышты, үсті киіз үйдің шаңырағындай дөңгелек болып келеді. Қарахан ескерткішінің мынандай ерекшеліктері бар. Бұл кесене 1902 жылы толықтай қиратылып, 1905 жылы қайтадан қалпына келтірілген. Бір қызығы 11 ғасырда күйдірілген кірпіштер қайта өңдеу барысында іске жараған, яғни оның бүгінде күмбезі мен аркасы осы 11 ғасырда күйдірілген кірпіштерден жасалған. Және де кірер берісінде Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі деген жазулармен бейнеленген. Бұл Қарахан баба ескерткішінің өзіндік ерекшеліктері. Маршрутымның 4-ші аймағы соңғы кезеңі бұл Айша бибі кесенесі. Айша бибі кесенесі 11 ғасырда көтерілген сәулет өнері. Бұл Тараз қаласынан 18 шақырымдық жерде, яғни Айша бибі ауылында орналасқан кесене. Айша анамыз
жайында 28 түрлі аңыз бар. Солардың бір екеуіне тоқтала кетсем. Аңыз бойынша Айша анамыз сиыр атасы Зеңгі бабаның қызы деп айтылған. Және де ол Қараханиттер әулетінің негізгі қолбасшысы Қараханның ғашығы ретінде айтылады. Және де оның қасындағы тағы да бір кесене орналасқан. Ол кесенеде Бабаджа хатун кесенесі. Ол кесенеде Айша анамыздың құрметті көмекшісі де әрі сенімді серіктесі жерленген болатын. Айша анамыз жайында тағы да бір аңыз. Ол Қараханға жүздесуге бара жатқан кезде суға түседі болады. Ал сәукелесін кие берген кезде жылан оны келсем, 2000 жылдық тарихы бар Тараз қаласына сапар шегуге сіздерді шақырамын. Тараз қаласы әулиелі жер. Оған біреу сенсе, біреу сенбейді. Оны нақтылау үшін Тараз қаласына келіп сапар шегуді шақырамын. Барымызды бағалап, тарихымызды түгелдегі ағайын. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.